Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы педагог менеджері іс-әрекетінің психологиялық педагогикалық сипаты. Қазақстан Республикасы білім туралы заңының педагогикалық қызметкердің құқықтары, міндеттері мен жауапкершілігі деген 51-ші бабына сәйкес педагогикалық қызметкер білім беру ұйымы басқаруының ұжымдық органдарының жұмысына бірінші кезекте мектептің педагогикалық кеңесінің жоғары оқу орнының ғылыми кеңесінің жұмысына және тағы басқаларға қатысуы құқылы. Осында педагог бүкіл оқу мекемесіне қатысты менеджердің функциясын қандай да бір дәрежеде орындай бастайды. Бұл оған көңіл қоюды талап етеді, оның басқарушы құзыреттіліктеріне талаптар ұсынады. Баймолдаев менеджмент негізінде мектеп пен басқарудың қағидаттарын қарастыра отырып, олардың арасында мыналарды бөліп көрсетеді. Адамға деген құрмет және оған деген сенімділік, ынтымақтастық қағидаты, яғни басқаруды монологтық қарым-қатынастан диалогтық қарым-қатынасқа ауыстыру, консенсус негізінде шешімді ұжымдық қабылдау қағидаты, мұғалімдердің мектеппен басқаруға қатысу қағидаты, көлденең байланыстарды жүзеге асыру қағидаты және басқарулары. Ғалым Фридман оқушылардың оқуын, тәрбиесін және олардың қызметін басқаруды жүзеге асыратын педагог қызметінің құрылымын қарастырғанда оның мынандай элементтерін бөліп көрсетеді. Оқу материалының талдауын көздейтін педагогтың кезекті тақырыпты оқытуға деген дайындығы. Екінші, жұмыс жоспарын енгізетін оқу жылына дайындық. Кезекті сабақты жүргізуге дайындық, алдыңғы сабақтар қорытындыларын талдау, оқыту тәсілдерін дайындау және тағы басқа. Біздің көзқарасымыз бойынша бақылау-бағалау кезеңінде сондай-ақ педагогтың өз білімін, білім алушыларының және басқарушы әдеттері рефлексиясының міндетті құраушысы ретінде олардың тиімділігін бағалау және бұрын алға қойылған мақсаттар мен міндеттерге сәйкес қажетті түзетуді енгізу қажет. Педагог қызметінің осы талдау бөлу құрамдауыштарында нақты әрекеттерде педагогтың жоспарлау, ұйымдастыру, уәждеу, бақылау сияқты барлық функцияларын ашады. Фридман барлық қалған түрлер үшін өзекті болатын оқушылар мен сынып ұжымдарының тұлғасын, олардың даму мониторингісін зерделеу сияқты мұғалім жұмысының тағы да бір түрін маңызды деп санайды. Ол қандай да бір оқушылар мен жұмыс істейтін мұғалімдер жеке әрекет ете алатындығын ескертеді. Сонда ғана мұғалім жүйесіз, ынтасының қабілеттері мен сезгіштік шамасына қарай оқушыларды және сынып ұжымын зерделейді. Профессор Афанасьевтің пайымдауынша, басқару қоғамның оның кез келген даму сатысындағы өзіне тән қасиеті. Бұл қасиеттің жалпылық сипаты бар, және ол қоғамның жүйелік табиғатынан, адамдардың қоғамдық, ұжымдық еңбегінен, еңбек пен өмір барысында қарым-қатынас жасау, өзінің материалдық және рухани өмірінің жемісімен алмасу қажеттігінен бастау алады деп келтіреді. Адамдық қарым-қатынас теорияларының орнына басқарудың жүйелік теориялары, жағдаяттық теориялар, басқарудың рационалистік ақыл-ой талабына негізделген және мінез-құлықтың жағымды жақтарын біріктіруге ұмтылған ұйымдастырушылық даму теориялары келді. Жеке тұлғаның құндылық бағдарының танымдық саласы, жеке тұлғаның қоғамдық болмысы, еңбек пен мәдениет құндылықтары туралы білімдерді саналы түрде ұғынып меңгеруімен анықталады. Бұл процесс адамның санасына, зейініне тікелей байланысты. Педагогикалық қызметтің тиімділігі едәуір дәрежеде мұғалім біліктілігінің осы аясына алға қойған мақсаттар мен міндеттерге өзінің басқару функцияларын қаншалықты түрлендіре алатынына, қолданылатын білім беру технологиясына және педагогикалық жағдайдың басқа құрамдауыштарына байланысты. Психологиялық, педагогикалық біліктілік, педагогикалық диагностикамен игеруді, білім алушылар мен педагогикалық тиімді қатынастарды құра білуді, педагогикалық диагностика нәтижелерінің негізінде жеке жұмысты жүргізуді, жасы бойынша психологияны, тұлғаралық және педагогикалық қатынас психологиясын білуді, білім алушыларда таңдалған мамандығына оқытылған
пәніне тұрақты қызығушылық тояту және дамыта білуді көздейді. Педагог тұлғасының интегралдық мінездемелер құрылымына Митина келесі үш құрауыш енгізеді. Педагогикалық бағыттылық және басқа адамдарға деген бағыттылық, мұғалім кәсібінің пәндік жағына, яғни оқу пәнінің мазмұнына деген бағыттылық. Педагогикалық біліктілік, эмоционалдық икемділік. Менеджер ретінде педагог біліктілігінің құрауыштары, оның басқарушы функцияларын, оның ішінде қызметін, бақылауын, және өзіндік бақылауын, өз бетімен ұйымдастыруын жақсы сипаттауда. Әртүрлі білім беру мекемелерінің педагогтарымен жұмыс істеудегі біздің тәжірибеміз, Өскемен қаласының білім беру жүйесінде жүргізілетін диагностика, педагогтар оқушылардың білімдерін, ептіліктері мен дағдыларын қалыптастыру үдерістерін неғұрлым саналы жүргізетінін көрсетті. Олар білім алушылардың ойлауын, шығармашылық қабілеттерін, сондай-ақ танымдық уәждерін, қызығушылықтары мен қажеттіліктерін, дамыту үдерістерін жүргізу саласында біршама жеткілікті тәжірибе жинақтаған. Осы салаларда педагогтардың білімдері айтарлықтай жоғары. Сондай-ақ олар білім үдерісінің тиімділігін қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін оқытудың әртүрлі әдістері, тәсілдері мен құралдарының кең аясына ие. Бұл педагогикалық еңбектің күнделікті талап етілетін және көз алдында келтірілген негізін құрайды. Бірақ осы біліктіліктердің жоғары көрсеткіштері педагогтардың дәстүрлі оқыту мен тәрбие қызметінің көп бөлігінде және оның жеке басқарушы қызметінің аз бөлігінде байланысты атап кету қажет. Қазақстан Республикасының үздіксіз педагогикалық білім тұжырымдамасында заманауи мұғалімге анықтама берілген. Бұл рухани дамыған, рефлексияларға, кәсіби дағдыларға, педагогикалық қабілетке және оған деген ұмтылысқа ие шығармашылық тұлға. Жаңа формациядағы мұғалімге деген талаптар жүйесінің қатарында оның менеджер ретінде функцияларын ашатындарды көрсетілгені жақсы. Ол өз пәнін жетік біліп қана қоймай, сонымен бірге педагогикалық үдерісте әр қатысушының орнын көруге, оқушылардың қызметін тиімді ұйымдастыруға, оның нәтижелерін ескеруге, мүмкін болатын ауытқуларды жедел түзеуге тиіс. Тұжырымдам авторлары ескергендей заманауи мұғалім ойлаудың инновациялық шығармашылық типіне ие болу керек. Сондықтан болашақ педагог ретінде өз мүмкіндіктерін объективті түрде бағалауды үйренуі, осы кәсіп үшін өзінің әлсіз және мықты қасиеттерін білуі маңызды. Сонымен менеджер ретінде педагог функцияларын кеңейту мен жетілдіру, кем дегенде басқару бойынша оның қызметінің жүзеге асырылуын үш бағытына негізделеді. Бірінші, білім беру мекемесінің қызметімен, екінші, оқу тәрбие үдерісімен, білім алушылардың дамуы мен білімімен, үшінші, өзін өзі дамыту және өз кәсіптілігін жетілдіруімен. Ендігі кезекте ұстаздар мен шәкірттер қарым-қатынасындағы қарама-қайшылықтың пайда болу факторларын қарастырамыз. Мұндағы қайшылықтар ұстаздың шәкірттеріне, өзінің пәнінен меңгеру мен ұстаздық шеберлігіне, оқу орнына, өзінің әріптестеріне деген қарым-қатынасымен байланысты болуы мүмкін. Педагогикалық жұмыста кедергілердің тууының екі себебін айтуымызға болады. Бірінші, мұғалімдердің өзіне немқұрайлықпен қарауы. Сондай-ақ олардың оқу орнындағы білімге сәйкес алға қойған міндеті, мақсаттарын дер кезінде орындамауы салдарынан туындайды. Яғни, бұл шәкірттердің сабаққа деген қызығушылығының төмендеуінен, білімдердің төмен болуынан көрінеді. Екінші, ұстаздардың шәкірттермен қалыпты, іскерлік, адамдық қатынасты өзінің жұмысына, балаларға деген ерекше махаббаты, жоғары білім болса да орната алмауынан туындайды. Мұндай жағдайда оқытушының өзі де зардап шегеді. Сонымен бірге педагогикалық қарым-қатынас тәлім-тәрбие саласында жүргізілетін зерттеулерді анықтап қарағанда ұстаздар мен шәкірт арасындағы қарым-қатынас пен қайшылықтар мен қарама-қайшылықтар мен кедергілердің болуына әкеліп соғатын тағы да бірнеше түрлеріне тоқтала кетсек. Оқу ісін жүзеге асырып, оны бірізділікпен жүргізуге кедергі болатын жайттер мұғалімнің білім деңгейі мен оның шәкірттерге тиімді әдіс тәсілдермен жеткізе алмай, тәжірибесіздік көрсетіп, шәкірттеріне серпінді ықпал ете алмайды. Сондай-ақ,
Устаз шәкіртке қоятын талабын үнемі өзгертіп, қалыпты жағдайдан жиі ауытқып отырады. Соның салдарынан шәкірттің тәртібі, ұстазға дейін сыйластық көзқарасының төмендеуіне алып келеді. Екінші, жеке бастың өзі ұсынған адамгершілік қасиеттерге байланысты кездесетін кедергілер мен қайшылықтар. Баланың өз басына талап қоюы, айналасына зер салып, әрбір нәрсеге мән беруі баланың өсіп жетіле бастағанын көрсетеді. Үшінші, шәкірттердің даралық ерекшеліктерін елемей, олардың құрдастары мен қарым-қатынастарының қыр мен сырына жете мән беріп, оларды жете бағаламау салдарынан болатын қайшылықтар.